Қолына алған әрбір жобасы елеусіз қалып көрмеген. Ерекше жобалары оны танымал продюсер етсе, ал түсірілген фильмдері мол табыс әкеліп, ең табысты әйелдердің қатарынан көрінуге жол ашты. Бұл елдің сүйікті қызы әрі белгілі продюсер Баян Есентаева. Шоу-бизнесте талай әншінің бағын ашып, жұлдызын жаққанда дәл осы іскер продюсер. Я думаю, что они меня должны благодарить за то, что прошли такую школу и такие получили возможности. Олар Аломен елді тәнт еткен Ерке Есмахан, Турквижнді жеңген Жанар Дұғалова, мөлдіреп тұрған Мөлдір Әуелбекова, талайлардың таңдаулысы Айдана Меденова, Кешу және Алау тобы. Баянның бірнеше жыл қатарынан Қазақ аруы жобасын өткізіп, қасылуларды көпке танымал еткен тағы бар. Өткен аптада ауыр халде Талғар аудандық ауруханасына түскен Баянның жағдайына туысқандары ғана емес, бүкіл қазақ елі, бүкіл Қазақстан алаңдаған болатын. Көптің тілеуімен сәтті жасалған отаның арқасында беті бері қараған продюсер бүгінде тезірек ауруханадан шыққысы келеді екен. Бұған Баяндікі сияқты тастай қатты мінез керек шығар. Не хочет долго находиться в больнице, и предварительно к субботе мы ее готовим к выписке. Сенбі күні, яғни ертең Баян үйіне шығуы мүмкін. Пышақ жарақатын алған продюсердің миы шайқалған, мұрны сынып, көзінің қарашығы жарақаттанған. Лапаротомия, ушивание ранений толстого, тонкого кишечника, ревизия забрюшинного пространства. В динамике сейчас уже можно с полной уверенностью сказать, что кризис миновал и состояние относительно удовлетворительное. Осылайша жағдайы бір қалыпқа түскен Баянды дәрігерлер жансақтау бөлімінен палатаға ауыстырғанымен де продюсер ауысқысы жоқ. Себебі ол әлі туысқандарынан өзге ешкіммен тілдескісі келмейді екен. Баянның қайсар мінезіне дәрігерлер де тәнті. Очень сильная женщина, вот, и, в общем-то, весь период лечения она никогда за все время лечения не унывала, вот, даже когда была очень тяжелая поначалу ситуация, она держалась очень даже бодро. Баян Есентаева көптің бірі емес, еліміздегі ең беделді де танымал продюсер. Тіпті көпшілік оны махаббат бекетінде басты рөлді сомдаған Гүлназдан таниды. Ал қыз-келіншектердің басым бөлігі Баянды әдемілік символы ретінде санап, еліктегенді. Оспанова Гүлназ. Заңы қатал кино саласына ол 18 жасында актриса ретінде танылуды көздеп келген болатын. Алайда ол бүгінде актриса емес, шоу-бизнестен ойып тұрып орын алған продюсер. Өте сұлу, өте бір өзінің мамандығында да алда келе жатқан сондай бір сыйлы азаматшаның, халық білетін құрметті азаматшаның осындай оқиғаға ұшырауы әрине жүректі ауыртады. Ал әнші Бақыт Шадаева өнер адамдарының басым бөлігінің отбасының шайқалатынына, олардың көп жағдайда танымалдылығы кедергі болатынын растайды. Менің де өмірімде бір осылай сәт болған. Телефонды соғып жатып, алло, Бақыт ханым, сәлеметсіз бе? Мен сізді жақсы көремін, сіз менің сүйікті әншімсің деген сөзді естіп қалып, менің жігітім кәдімгідей осылай бір-бірімізді түсінбей қол көтерген сәттерде болған. Екі қыздың анасы Баянның әріптестерінің қатарына тез қосылуына бір кісідей тілекші болған Мақпал Жүнісова, Бақыт Шадаевамен қатар миллиондаған көрермен бар. 10 маусымда болған сұмдық жағдайды естіген айтыскер ақын Саят Әбенов Есентаеваға жыр жолдарын арнапты. Өлеңі әлеуметтік желіде жылдам тарап кеткен. Енді ол бір таралып кетеді деген ойда болған жоқпын өз басым. Бірақ бұны тек Баянға тілекші болайық, дұғада болайық деген ниетте жазған болатынмын. Өйткені өрмінезді қайсар қыздың осы өнер өлкесінде көрінбей кетуі ол бәрімізді бейжай қалдырған жоқ. Жақсыда болса Баяным, жаманда болса Баяным,
қорғансыз күйде қалдырған әлсіз қоғамды аядым. Жақсыда шығар баяным, жаманда шығар баяным, дертінің тілеп шипасын Аллаға қол жаям.